Білім беруге гранттарды тағайындау, сондай-ақ жоғары білім беру ұйымдарында білім алушыларға әлеуметтік қолдау көрсетуге арналған нұсқаулық. eGov порталында ЭЦҚ немесе бір реттік пароль арқылы авторизациядан өтіңіз. eGov порталының басты бетінде «Білім» қосымша бетін таңдаңыз. Әрі қарай жоғарғы білім бөлімін таңдау керек. Содан кейін тізімнен «Білім беруге гранттарды тағайындау, сондай-ақ жоғары білім беру ұйымдарында білім алушыларға әлеуметтік қолдау көрсету» қызметін таңдаңыз. «Онлайн сұрау» батырмасын басыңыз. Өтініш беруші туралы мәліметтерді толтырыңыз. Ұялы телефон нөмірін, электрондық адресі, сондай-ақ өтініш берушінің санатын көрсетіңіз. Егер сіз талапкердің ата-анасы ретінде өтініш берсеңіз, баланы таңдаңыз. Оқу орнының түлегі таңдаңыз. Баланың шетелдегі оқу орнының түлегі болып табылатындығын, сондай-ақ үздік аттестат бар ма екендігін белгілеңіз. Білім туралы аттестаттың электрондық көшірмесін және аттестатқа қосымшаның электрондық көшірмесі жүктеп алыңыз. Шет тілін меңгергенін растайтын халықаралық сертификаттың бар-жоғын белгілеңіз. Талапкердің бағалау санын енгізіңіз. «Ары қарай» түймесін басыңыз. Егер бала «Алтын белгі» белгісімен марапатталған болып табылса, белгі қойыңыз. «Ары қарай» түймесін басыңыз. Егер оқуға түсушінің артықшылықтары болса, жеңілдіктер түрін таңдаңыз. «Әрі қарай» түймесін басыңыз. Жалпы мәліметтерді толтырыңыз. Оқыту түрі және ҰБТ туралы қажетті мәліметтерді таңдаңыз. Барлық жинаған балдар санын енгізіңіз. ББТ санын таңдаңыз. Әрбір ББТ үшін конкурс түрін, білім беру бағдарламаларының тобын және ЖОО атауын таңдаңыз. «Әрі қарай» батырмасын басыңыз. Білім беру гранттын еру конкурсына өтініш беру үшін қабылдау комиссиясының ЖОО атауын таңдаңыз. Электрондық құжат нысанындағы 3-4 мөлшеріндегі цифрлық фото жүктеңіз. Жеткізілетін деректердің дұрыстығы үшін құқықтық жауапкершілік туралы бөлімдерді құз белгілерімен белгілеңіз және қызмет көрсету үшін сыртқы жүйелерден алынған дербес деректерді пайдалануға келісім беріңіз. «Әрі қарай» түймесін басыңыз. ЭЦҚ немесе бір реттік пароль арқылы сұранымға қол қойыңыз. Ол үшін сіздің телефон нөміріңіз мобильді азаматтар базасында тіркелуі тиіс. Өтініш